бүгін ақордада мемлекет басшысы нұрсұлтан назарбаев қоршаған орта және су ресурстары министрі нұрлан қаппаровты қабылдады нұрлан қаппаров елбасына министрліктің 2010 мың жылы жұмыс қорытындылары мен алдағы жоспарлар жайында баяндады нұрсұлтан назарбаев ведомство басшысына министрліктің су ресурстары аңшылық және орман Сонда яғы, Балқ шаруашылығы сондай ақ балық шаруашылығы комитеттерімен толыуына байланысты жаңа өкілеттіктерді айқындаудың маңыздылығын атап өтті бұған қоса президент су ресурстарын басқару және трансұлттық өзендер бойынша халықаралық келіссөздер жүргізу жөнінен білікті мамандар даярлау қажеттігіне баса назар аударды әрі әлемдік тәжірибеге сүйене отырып елімізде жасыл экономиканы дамытуға қажетті жүйелі қадамдарды анықтау жайында тапсырмалар жүктеді